Ақтаудамыз дейді. Ақтауда болсаңыз, сіз алсаңыз, сізге Ақтау, біз Несібелі екеуміз тегін жеткізіп тастаймыз сізге. Ана есіме түсіп кете береді. Нені? Әр сияқты атып шықты. Жан, жаттап алған шығарсың, мен айтып бер. Уже Үшін, қанша мәрте достар. айттым. Тез тез айт. Мына мынау радуга кушон дейді. Өтірік. Мен білмеймін оны қалай айтамын, білмеймін мен. В общем, мынандай зат қой, достар. Қазір ашамын, достар. Жоқ, жоқ, ашпа. Короче, мына жақта менде танысқанда, танысқандарым дейді ғой, туысқандарым барлығы шығып жатыр: «Маған да біреуін алып қал, маған да біреуін алып қал» деген сияқты. Соларға жауап жазып отырып қалдым. Оларға да айтып жатырмын. Мен сіздерге де айтарым, алдын ала заказ беріп қойсаңыздар болады. Тек қана 20 штук қана алдырамын, и сол 20 штукқа жеткен кезде қазір уже стоп қоятын боламын. Заказ бердім дейді. Ой, рахмет, игілігіңізге пайдаланыңыз. Если вас заставляет моргните, моргните дейді. Типа вот так или как? А, Как? достар. Или вот так? Қалай деуші еді, бүйтуші еді ма, қалай деуші? Ұмытып қалдым даже. Осы осылай ма еді? Ответ беріңізші деп маған жазбаңыздар, маған жазбаңыздар. Әкелеміз, бірақ ақшасын аударып қойыңыздар, достар. Ақшасын алдын ала оплата 5000 теңге болады. Кушон 5000 теңге. Бар болған 20 штук қана алдырамыз. Мынаның барлығы өтіп кетті, достар. Қараңыздар, кушон осындай, сумкаге салып жүруге удобно. Жан, сумкамды алып беріп жіберші, ана жерден, терезе алдында тұр ма? Короче. Қараңыздар, кушон осындай, қолға киетін несі бар. Кушон өте күшті, прям айнасы бар. Айнасын жаңа ұстап ұстап не істеп тастадым. Және де мына жерде гиалурон бар, коллаген бар құрамында. Бетіңізді тартып, жылтыратып тұрады, бетіңізді ағартып тұрады. Және де кушон бетті терлетпейді. Жазда вообще керемет, керек зат. Және де үш түрлі несімен жүреді. Бұл жерде консилер жүреді, бетті астын көгеріп тұрса, өте күшті көмектеседі. Және де тоналка жүреді. Мына қан қара, ақ тұр ғой, барлығы три в одном жүреді. Және де румяна жүреді. Бұл жерде сіздер егер бітіп қалған жағдайда, яғни былай екі рет басып жаға бересіздер бетіңізге. Бетке тұрған сайын, бетке сіңген сайын бетіңіз жылтырап, прям тартылып, міне, күшті бола бастайды. Көрдіңіздер ма? Бүйтпесем, просто жарық болмай жатыр. Көрінбей жатыр жарықтығы. Мен жақындағанда уже көрінеді. Так, мына кушон егер бітіп қалған жағдайда, міне, қараңыздаршы, осындай сумкаңызге, қасыңызда жүрген сумкаге өте әдемі, прям сыйып кетеді. Міне, қараңыздаршы, күшті прям. Любой қонаққа, бір жерге аяқ астынан баратын болып қалып жатсыз, бір жерде жүрсіз да. Номер закреплено. 5000 теңге болады кушонның бағасы. Аударып, Каспи номерге аударасыздар. Осы номерге Ватсапқа жазасыздар, чек жібересіздер және ат жөніңізді, этот ин жаз, ой, не, индекс жазасыздар, почта, все. Кушонды салып алдым, сумка кете бердіңіз. Міне, кушон ыңғайлы, өте жеңіл, прям күшті. Цветі де өте күшті, әдемі, гламурный. Үш түрлі несі бар. Міне, бетті құртпайды, терлетпейді. Үш насадкасы бар. Міне, осындай. Ой, екі насадкасы болады, осымен үшеу болады. Бір упаковкада үш штук болады. Мынау бітіп қалған жағдайда мынаны қойып алып пайдалана бересіздер. Міне, көрдіңіздер ма? Иісі өте күшті, прям любой бетке подстраиваться етеді. Мен қазір кішкене тоналка жағып жіберейін, ерніме не жағып жіберейін, а то этот көпіріп кеттім.